Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Қайырлы таң болсын. Бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын. Дендеріңіз сау, арман мақсаттарыңыз орындалсын. Шілденің 7-сі дейді бүгін. Шілде дейді, шіліңгір шілде кіріп тұр. Осы шілдеде қан қысымы бар, жүрек ауыратын бауырларымызға Алла дендеріне саулық берсін, күш қуат берсін, сабырлық берсін дейміз. Жақсы дейді. Бүгінгі әңгімеміздің бәрі сол тектілік, жақсы, жаман, соны айыра білу деген әңгімелер ғой енді. Тарихтан білгенімізді қозғайық халыққа қарап отқанша. Тіл ол ұлттың анасы. Тарих ұлттың әкесі дейді. Тарихыңды білмесең, онда толыққанды ұрпақ бола алмайсың. Жақсы ол элита. Ең бірінші қан тазалығы жақсы. Ұлттық ақпарат. Ұлттық тек қанында атой салғанда адам ешқашанда жамандыққа бармайды. 5 күн жалған өмірде ұлттық мүрдені ешқашанда сатпайды. Мысалы, Бауыржан Момышұлы өзінің тегін берген жоқ. Батырға да, генералға да айырбастаған жоқ. Оған тарих куә. Мен қазақтың ұлы деген қасиетті сөзім дейді. Оф деген мағынасы жоқ сөзге айырбастамаймын дейді. Міне, ұлттық қан деген осы. Ұлттық қан өзінің тегінде атой салғанда 5 күн жалған өмірдің ұлттық мүрдені ешқашанда сатпайды. Ұлттық стандарттары төмендегенде ұлттың өзі стандарты төмендеп кетеді ғой. Мына шала қазақтар, арамызда жүрген мәңгүрттер бар ғой енді. Стандарттары төмендегенде иттен ілгері адамнан кейін өмір сүреді. Ұлт қалыптасады ғой. Ұлт қалыптасып тағына мінген кезде ұлттың сапасы артады. Ұлт деген ол тірі организм. Оны ештеңеге айырбастау мүмкін емес. Қазақ боп тудың ба? Қазақ боп өл. Болды. Ұлт қалыптасқанда ұлт тағына мінгенде ұлттың сапасы артады. Қызыл қанын, дүлей күшін, қара терін ұлт үшін бағыштайтын тек тұрпақ дүниеге келеді. Мұндай ұлтты ешкім ешқашанда жеңе алмайды. Мұндай ұлтты ешқашанда дүниенің боғына айырбастай алмайды. Ол айдан анық, күннен жарық. Мұндай ұлттың мұраты асыл болады. Ғұмыры баянды болады. Елдігі мәңгілік болады. Оған қарсы тұратын ешқандай мүмкіндік болуы да мүмкін емес. Ұлт деген ол тірі организм. Баяғыда бір қырғыздың жігіті қазақтың қас сұлу қызына ғашық бопты. Қырғыздың жігіті, о да онда оңай жігіт емес. Сол қазақтың қызына ғашық болған ғой. Сонда өзінің ғашықтығын білдіріпті. Сезімін білдірген ғой енді жаңағы жігіт қызға деген ғашықтығын сездіріп, соны жеткізіп, өзіне жар болуды ұсыныпты. Қазақтың қызына, қырғыздың жігіті. Сонда қазақтың қызы былай деген екен дейді қырғыздың жігітіне. Том тарихты ақтарғанда болашақ қазақ болып қалу керек дер едім депті. Болғаннан соң басымыздан бостандық, қаншама қыз өзге жастандық. Ел болмайтын жиендерді көбейтіп, қазағыма жасамаймын қастандық. Зор білекті батыр тусам қайтемін, жарасында жасырынған жау болар. Тік жүректі хакім тусам қайтемін, ер арасын араздатар дау болар.
Өте білгір әкім тусам қайтемін. Қарашадан дара шығып хан болар. Өткір тілді ақын тусам қайтемін. Тамырыма тартып текті жан болар. Жез таңдайлы әнші тусам қайтемін. Өнер шіркін басқа ұлтқа жолданар. Шеберленген күйші тусам қайтемін. Сатқындықтың сорақысы сол болар. Ұрпағымды сүйгенменен ұлтым үшін күймесем, белгілі ғой жұлдызымның жамбасы. Үрдің қызы күтіп тұр ғой сізді де. Достық сөзім адал боп басты сізге иемін. Өзге ұлтта алынбаған өшім жоқ. Өз ұлтымды өзгешелеу сүйемін. Сондықтан да қазақ болсын, күйеуім депті ғой. Пах, шіркін, ай десейші. Міне, текті дейді. Ұлттық қан тұла бойында атой салып тұр. Көнбей тұр. Сұмдық қой, масқара ғой. Масқара. Өзге ұлтта алынбаған өшім жоқ дейді. Өз ұлтымды өзгешелеу сүйемін. Сондықтан да қазақ болсын күйеуім дейді. Міне, тек дегеніміз не? Тек дегеніміз ол жеті атадан келе жатқан сүйекпен берілетін асыл қазынаның жиынтығы ғой. Міне, қазақтың қызы шырылдап соны көрсетіп тұр ғой. Шіркін ай десейші. Тек деген осы ғой. Қан тазалығы, ананың сүтімен, атаның қанымен келетін, сүйекпен берілетін асыл қазына ғой. Пах, шіркін ай десейші. Аққуменен қатарласып қаз ұшпайды. Түлкіні төбет емес таз ұстайды. Ащы да болса өмірдің ақиқатты. Әйелді күйеу емес, ар ұстайды дейді. Ар, ұждан. Күйеу емес әйелді ар ұстайды дейді. Сана, ар, осының бәрі бір қоржында жатыр ғой. Сана, ол сатылмайды ғой. Сатып та ала алмайсың. Ол жүрекке басылған, тәрбиелі адамның жүрегіне басылған мөр ғой. Шіркін ай, ол малың да айырылған, алтыннан да айырылған, күмістен де айырылған кедей емес. Ар, ұждан, әдеп, этикасынан айырылған адам кедей. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бай, қуатты болайық. Қазақ болайық. Деніміз сау болсын. Күліп жүрейік. Күлдіріп жүрейік. Күлкі болмайық. Аман болайық.